Құрметті оқырман, Абылай Қалдарбек YouTube каналына қош келдіңіздер. Әдеттегідей бүгінгі видеода мен балалардағы бір нозологияны сіздерге талдап беремін. Егер сіздің балаңыз болса, қазіргі бүгінгі мен тақырыпта айтатын симптом кез келген уақытта кездесуі мүмкін. Көбінесе түнгі уақытта, былайша айтқанда сіз шарасыз қалып кетуіңіз мүмкін. Сол үшін қандай әрекет жасау керек, барлығын видео барысында айтамыз. Видеоны аяғына дейін көріңіз. Менің каналыма тіркелуді, лайк басуды, пікіріңізді комментарийге қалдыруды ұмытпаңыздар. Бүгінгі біздің талдайтын тақырыбымыз балалардағы ларингит, яғни дауыс байламының қысылуы. Елестетіңізші, сіз түнгі уақытта жайбарақат ештеңе ойламай үйде жатырсыз, балаңыз бірден дауысы қарлығып, былайша айтқанда дауысы шықпай, қарқылдап, үрген тәрізді қысқа жөтелмен қайта тоқтаусыз жөтеліп кетті. Бұл не болуы мүмкін? Бұл бізде балалардағы ларингоспазм, дауыс байламының қысылып қалуы. Бұл неден пайда болады? Біріншісі, это салқын ауа. Бала салқын ауа жұту арқылы жоғарғы тыныс жолындағы отекқа алып келеді. Ісінеді, дауыс қысылып қалады. Тыныс қиын болады. Былайша айтқанда балаңыз әбіржейді. Екінші себеп, көп мөлшерде тәтті тұтыну, тәтті сулар, чупа-чупс, конфеттер егер мөлшерден тыс жейтін болса, ол тоже бізде дауыс байламының шырышты қабатын тітіркендіру арқылы қысып қояды. Ларингит бұл түнгі уақытта сізді мазалайтын, былайша айтқанда үрей. Сіз не жасай аласыз? Бәріңіз білесіздер, жедел жәрдем шақырсаңыз бірден келмейді, определенный уақыт өтеді, ең жылдам келгеннің өзінде. Оған дейін сіз өзіңізді қоярға жер таппауыңыз мүмкін, не істеріңізді білмеуі мүмкін. Сол мақсатта соны ескеріп, бүгінгі видеоны сізге жолдап отырмын. Баладағы ларингит қалай басталады? Басталуы кенет, жылдам, бала вроде күндіз жақсы жүрді, кешке сондай жөтел пайда болды. Бала тыныс алған кезде қиын тыныс алады, шығарғанда да қиналып шығарады, қайта жөтеледі, қысқа, қатқыл жөтел. Енді ларингиттің жалпы біз қандай әрекет жасау арқылы баланы құтқара аламыз? Балаға қалай біз жылдам көмек бере аламыз? Үй қобдишадағы аптечкада бізде болу керек препараттар ларингит кезінде. Қандай препарат болу керек, қалай қолдануымыз керек? Дәл қазір лайк басыңыз, видеоны ары қарай да көріңіздер. Бірінші кезекте үйде сізде болу керек пульмикорд немесе беридол растворы. Бұл растворлардың мақсаты мына дауыс байламын ашу. Яғни түнгі уақытта балаңыз жөтеліп қалса, пульмикордты немесе беридолды дене салмағына байланысты 0,5-1 мл-ге дейін физраствормен араластыру арқылы небулайзермен ингаляция жасайсыз. Бұл сіздің бірінші көрсете алатын көмегіңіз. Екінші көмек, ол сіздерде жылы суды шприцпен немесе қасықпен аз мөлшерде беріп отыру. Баланың басын жоғары жатқызу, кеуде клеткасының қысқан киімдерін шешу. Дәл осы көмекті жедел жәрдемге дейін жасасаңыз болады. Жалпы ларингит не үшін пайда болады? Енді біз жаңа екі себебін айттық. Біріншісі это салқын ауа, екіншісі тәтті. Ларингитке жиі шалдығу бізде мына жоғарғы тыныс жолында, мұрында, тамақта, шырышты қабатта условно патогенный флораның бар болуына байланысты тоже болады. Немесе ауадағы инфекция түсу арқылы тоже ларингоспазм, ларинготрахеит балада шақыруы мүмкін. Сіз бірінші кезекте не жасайсыз, чтобы сіздің балаңыз жиі ларингит болмау үшін, немесе ларингиттен түбегейлі құтылу үшін? Бірінші нәрсе үйдің ылғалдылығын және комната температураны сақтау. Үйдің оптимальный температурасы 22-23 градус ең тиімді. Балаңыз жаурамайды, ауырып та қалмайды. Былайша айтқанда бөлме температурасы құрғап та кетпейді. Бөлме ылғалдығын қамтамасыз ету және бөлмедегі текущий влажный уборканы жүйелі түрде жасап тұру. Бұл сіздің балаңызға жиі ларингитке шалдығудың алдын алады. Жедел жәрдем көлігі келгеннен кейін сіздің балаңыздың жағдайын әрине бағалай. Егер спазм сіздерде ауыр дәрежелі болатын болса, стационарлы ем міндетті түрде. Неге? Өйткені дауыс байламы одан сайын да ісініп, баланың тіпті тыныс ала алмай қалуына дейін алып келетін дерт бұл. Сол үшін сіз ерте көмек көрсетсеңіз, балаңыз ерте жақсы болады. Ларингитті көбінесе ата-аналар бізде шатастырып жатады, именно трахеитпен. Трахеит тоже бізде жұтқыншақтың воспалениясы, бірақ ол кезде екеуінің айырмашылығы бізде трахеит кезінде қатты тыныстың алуы қиындамайды. Ал ларингит кезінде отектің әсерінен қиындайды. Осылай ажыратсаңыз болады. Екеуінде де қатқыл жөтел болады, дауысты тамақ
ағып шығады. Мен қазір осы жерге звук қойып кетемін тоже. Осыған қарай сіз егер бір естісеңіз, оны ешқашан басқа жөтелмен шатастыра алмайсыз. Себебі ларингиттің жөтелінің өзі ерекше, өзіне тән сипаты бар. Дәл қазір мен сізге мынандай ұсыныс жасағым келіп отыр. Именно осы ларингитті дұрыс диагностика жасау үшін сіз жаңа мен қойған звукты да жаттап алыңыз. Дополнительно балаларда қандай өзгерістер болады? Визуально балаға қараған кезде мұрын қанатшалары қатты ашылады, тыныс алу қиындайды. Және мына бұғана үстіндегі бұлшығы ішке қарай тартылу арқылы бала тыныс алады. Осы белгіні байқасаңыз, мұрын қанат ашылса, тыныс алу қиындаса, және жөтелген кезде үрген тәрізді жөтелсе, это 100% сізде ларингит. Енді передуалды ингаляция жасасаңыз болады. Пульмикортпен ингаляция жасаңыз. Жылы су. Егер сізде спазм шешілмейтін болса, ұзаққа созылып жатса, бұл біріншілік көмек ретінде сізге гормон салуға мүмкіндік бар. Преднизолон немесе дексаметазонды баланың салмағына қарай расчет жасау арқылы салынады. Одан бөлек, егер ауыр дәрежелі болса, енді стационарлық деңгейде әрине балаға антибактериалды терапия. Неге? Өйткені антибиотик бізде тоже отекті қайтарады. Ол протоколда да жалпы ұсыныстарда бар. Сол себепті ларингит тек қана вирустың әсерінде болмайды, оған антибиотик қажет болатын жағдайлар болуы мүмкін. Үй жағдайындағы көмек тиімді ем баланың дертінен тез айығуына сізге көмектеседі. Қарапайым тәсіл, қарапайым техника, зато сіздің балаңызды жылдам аяққа тұруына, жылдам симптомдардан құтылуына көмектесетін болады. Егер балаңызда жиі ларингит мазаласа, қайта-қайта ұстап қала беретін болса, кейбір ата-аналар бар, маған қабылдауға келеді. Уже олар өздері біледі, келгенде айтып келеді, баламның күннен бастап ларингит басталды деп. Өйткені олар бір кездескен адам жаңағыдай айтып жөтелі шатастыруы екі талай. Енді сол проблемамен жиі ұшырасып жатсаңыз, балаңызда жиі мазалап қалып жатса, консультацияға келіңіздер. Мен сізді күтемін. Нұрсат 126, Шымкент қаласы, Абылмет клиникасы. Төменде мен полностью сізге өзімнің байланыс номерімді, клиниканың номерін, мекен-жайымызды толық қалдырамын. Балаңызды алып келіп, қажетті анализдерді тапсырып, обследование өтіп, диагностика, яғни ажыратпалы диагностика, басқа жөтел түрлерінен ажырату арқылы нақты диагноз қойып, сізге тиімді ем беретін боламыз. Ларингитке байланысты қандай да сұрағыңыз болса, немесе сізге көмектеспеген бір тәсілдер болса, төменге жаза кетіңіздер. Біз барлығын разбор жасаймыз. Менің инстаграм парақшама тоже тіркеліп алыңыздар. Ол жерде де ларингит туралы түрлі ақпаратты сізге біз ұсынып қойдық. Олай болса менімен бірге болыңыз, менің арнама тіркеліп, менің подписчик санымды 100 мыңға жеткізуге сіз үлес қосыңыз.